Қайырлы кеш көрермен, ТВ-6 телеарнасында Шарайна жаңалықтары, студияда Айда Ахметбек. Шығыс Қазақстан облысында коронавирустың 34 жаңа жағдайы аймақтың 7 қаласы мен аудандарында тіркелді. Оның 18 Семейде және 9-ы Өскеменде. Семейде НИТ жастарына арналған бос орындар жәрменкесі өтті. Оған 96 жұмыс беруші қатысып, мемлекеттік органдардың персоналды басқару қызметтерінің, жеке банк саласының және медициналық сектордың өкілдері тартылды. Айта кетейік, Семей өңірінде биылғы оқу жылында колледждер мен жоғары оқу орындарындағы 10 мыңнан астам түлек бітіретін болады. Сондықтан бүгінгі онлайн жәрменке студенттер үшін еңбек нарығын мониторингтеудің тамаша мүмкіндігі. Жұмыс берушілерде білікті кадрларға қызығушылық танытады. Теориялық тұрғыдан білімді студенттер көбінесе практикалық жұмыстың алғашқы жылдарында жан-жақты сауатты мамандарға айналады. Жұмысшы мамандықтар, қалада қанша құрылыстар жүріп жатыр, соған жетпейтін мамандықтар, сонымен қатар білім саласы бойынша қаладағы балабақшаларда, мектептерде оқытушы, мұғалімдердің саны жетіспей жатса, техникалық мамандықтар бойынша соның барлығы бүгінгі жәрменкеде айтылатын болады. Сонымен қатар медицина саласы бойынша дәрігерлердің жетіспеушілігі болатын болса, болашақ біздегі медициналық университетте, Қалматаев атындағы жоғары медицина колледжінде деген сияқты болашақ дәрігерлер бүгінгі жәрменкеге қатысып, өздеріне керекті мамандықтарды, керекті жұмыс орындарын таңдай алады. Жұмыс іздеген жастар арнайы еңбек.кз порталында Семей қаласы бойынша бос жұмыс орындардың тізімін көріп, сол жерге өздері құжаттарын тапсыра алады. Және бүгінгі бос жұмыс орындар жәрменкесіндегі нақты ақпараттарды біз Шығыс Қазақстан облыстық және қалалық жастар ресурстық орталықтарының әлеуметтік желісінде арнайы сақтайтын боламыз. Яғни кез келген жасты қызықтыратын мекеме туралы ақпаратты сақтап, сол жерге тікелей кадр бөліміндегі мамандармен тікелей байланыстыратын боламыз. Бұл бүгінгі ярмарканың жәрменкенің ерекшелігі біздің Шығыс Қазақстан облысының барлық аудан қалаларынан жастар қатыса алады. Яғни Семей қаласы бойынша қандай бос орындар бар, яғни қазіргі таңда Үржар ауданында, Қатонқарағай ауданында жүрген жастар, егер Семей қаласындағы бос жұмыс орнына қызығушылық танытса, олар сонда келіп қатысып, бүгінгі ярмаркадан, жәрменкеден тиісті ақпарат алып, ертең қаламызға келіп жұмысқа орналаса алады. Биылғы оқу жылында бос орындар жәрменкесі бірінші рет өтуде. Онда 400-ден астам бос жұмыс орны ұсынылды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жәрменкеге Шығыс Қазақстанның түкпір-түкпірінен 427 студент қатысты. Айда Ахметбек, Нұрлан Оразалин, Асел Айдар, ТВ-6 телеарнасы. Қаланың коммуналдық қызметтері арықтарды тазарту және суды сору жұмыстарын жалғастыруда, бірақ кейбір жерлерде ерген су жаяу жүргіншілерге қолайсыздық тудырады. Восточный кентінде орналасқан екінші саяжайдың тұрғындары көше бойымен резенке етіксіз өте алмаймыз деп дабыл қағуда. Восточный кентінде орналасқан екінші дача тұрғындарын толғандыратын мәселе біздің көше арқылы такси қызметі де жедел жәрдем де өте алмай әлек болады дейді. Сіздер міне мына жолдың жағдайын көріп тұрсыз. Біздің үйде оқушылар бар. Бүгін сабақ басталды. Содан кейін іздедім. Бұл жағдай уже 15-20 жылдың ішінде. Мен өзім 19 жыл тұрамын мына жерде. 19 жыл бойы болып келе жатқан нәрсе, бұны уже айтады ғой, крик души дейді ғой орыстар. Сондай жағдай болып тұр. Мына жолдан өту мүмкін емес. Қазір енді үлкен кісілер де тұрады. Содан кейін сіздерді шақыртып, может мен өзім 6 балам бар, оқиды. Біз даже бар ғой, қазір мынау қатып тұр ғой жолдың түгел. Мынау еріген кезде ана тоғайға жабысып өтеміз. Көл боп тұр, жүре алмайды. Бот етікпен бара алмайды ғой сабаққа. Суды жалдап осылай ақырнақ барса барады, бармаса су боп барады, жасыратын жоқ. Үш оқитын немерем бар, жығылып сүрініп барады. Анда барғанда тоңады ол балалар. Шешешішкен екеудешкенде балаларынан шыға алмайды. Мен ақсақалым ауыр жатыр. Бірінші мәселе шақырғанымыз, мына жол, біздің жол әкетіп барады. Бала шаға деген өте алмайды, су деген көлкі деп жатады. Сюда надо лот и резиновые сапоги. Резиновые сапоги спасают только, наверное, взрослых. Осы айтылған проблеманы біз жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөліміне баяндадық. Бөлім басшысының сөзінше, аталған мекенжай бөлім аумағына кірмейді. Бірақ халықтың жанайқайы ескеріліп, бүгін кентке қарасты дачаға арнайы техника жіберіледі. Су сору жұмыстары жүзеге асады деп уәде берді, бірақ осымен мәселе аяқталмады. Екінші дачаның тұрғындарын алаңдатқан тағы да бір қатар түйткілдер бар. Ол қоқыс, жарық және су мәселесі. Бізде светтің де жағдай қиын.
Былай қарасаң, свет қалаға өткенімен де бізде кешке жақын 220 киловатт көрсетпейді. Бізде 170-160 киловаттқа түсіп қалады, кейде 110-ға дейін түсіп қалады. Көбінің техникасы жанады. Қарапайым халықтар бір техниканы алып, ақшасын төлеп, кредитін біткен кезде ана уж жанып жатады да, тағы кредитке шығады. Сонда ол бірін-біріне жалғаспайды. Мына өлген ит, мусор, мусорға да заявка алмайды бізден. Дачаның ішін жолы тар деп кірмейді. Мәселе бар, ендігі шешім жауапты мекемелердің құзырында. Ал тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі жоғарыда айтылған проблеманы алдағы уақытта мамандар жіберіп, анық қанығына көз жеткізетіндіктерін жеткізді. Аида Ахметбек, Дәулет Әтқазинов, Сұңқар Толымхан, ТВК 6 телеарнасы. Бүгін Семейде ерлер мен әйелдер арасында кикбоксингтен республикалық чемпионат басталды. Ол 4 сәуірге дейін жалғасады. Айта кетейік, бұл жекпе-жектен белгі өткен бірінші чемпионат. Толығырақ келесі бейне материалда. Кикбоксинг шығы жекпе-жегінің әртүрлі түрлерін біріктіреді. Каратэ, таэквондо, тай және ағылшын боксы. Кикбоксингтің отаны ақш болып саналады. Ал Қазақстанда бұл спорт түрі осыдан 30 жыл бұрын пайда болған. Белгі чемпионаттың мақсаты кикбоксингті насихаттау және одан әрі дамыту, спорттық шеберлік деңгейін арттыру және салауатты өмір салтын сақтау болып табылады. Семей қаласында 2021 жылдың 1-4 сәуірі аралығында Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігі, Қазақстан Республикасының күрес өнері қауымдастығы және Қазақстан Республикасы кикбоксинг федерациясының ұйымдастыруымен кикбоксингтен К1 фул контакт топтары бойынша кикбоксингтен Қазақстан Республикасының ерлер және әйелдер арасындағы чемпионаты өткізіліп жатыр. Бүгін жарыс басталды. Жарысқа еліміздің түкпір-түкпірінен 200-ге жуық спортшы қатысып, өз спорттық дәрежелерін көрсетеді. Қатысушылардың салмақ санаты ерлер арасында 51 келіден 91 келіге дейін, ал әйелдер арасында 48-ден 70 келіге дейін. Жерлестерімізге жеңіс тілейміз. Аида Ахметбек, Нұрлан Оразалин, Әсел Айдар, ТВК 6 телеарнасы. Қаламызда көрнекті ғалым, Қазақ білім академиясының корреспондент мүшесі, Қазақстан Республикасының білім беру ісінің үздігі, КСРО ағарту ісінің үздігі, филология ғылымдарының кандидаты, профессор Қиянат Шаяхметұлының туғанына 80 жыл толуына арналған республикалық ғылыми-практикалық семинар өтті. Профессор Қинаят Шаяхметұлы және тілтаным мәселелері деген атаумен өткен шара Zoom платформасы арқылы жүзеге асты. Семинар барысында тілдің тұғырын тарқатқан ерен есім ғылыми тіл мәселесі. Қазіргі қазақ тіліндегі екі функциялы аффикстер сынды баяндамалар оқылды. Қазақ тілі деген мәселеде сондағы бүкіл мемлекет көлемінде, ұлт көлемінде соның жаңағы ауырлығын арқалаған адамдардың бірі. Сонан кейін біздің заманымызда кейінірек болар, тәуелсіздік алғаннан кейін қазақ тілі қоғамы деген болды. Сол қоғамда бүгісі ересен белсенділік танытып осы Семей қаласының қазақ тілі қоғамының төрағасы болды. Сол уақыттарда жасаған еңбектер, қызметтер халыққа. Өзі Семей қаласында 587 көше бар. Соның жаңағы бүгінгі күні сол 90-ға жетер-жетпесі болу керек қазақшаланды. Қалғаны әлі қазақшаланған жоқ. Бірақ сол қазақшалануға үлкен қайраткерлік жасаған осы Қинаят Шаяхмет. Сонан кейін алаш арыстарына ол кезде жаңа көше берудің өзі проблема болды. Олар жаңағы ақталды дегенмен оны халық біліп жатқан жоқ. Сонан кейін тіпті алаш деп айтылса, алаш орда Шыңғысқан жетікпегендей бір сондай бір күйлер кешкен уақыт болды. Сонда жаңа қасқайып тұрып, сол жұмыстың бәрін атқарған Қинаят. Айта кетейік, Қинаят Шаяхметұлы Бесқарағай ауданының Шек ауылында дүниеге келген. Семей мемлекеттік педагогика институтын үздік белгідегі айрықша дипломмен бітіріп, аспирантураға жіберіледі. Ал 1978-2008 жылдар аралығында 30 жыл бойы кафедра меңгерушісі болған. Көрнекті ғалым,
филология ғылымдарын кандидаты, профессор Қинаят Шаяхметұлының бүгін Қинаят Шаяхметұлы және тілтаным мәселелері атты республикалық семинар өттіп жатыр бүгін. Шәкәрім университетінің ұйымдастыруымен өткен бұл шараға еліміздің түкпір-түкпірінен, Астанадан, Нұрсұлтаннан, одан кейін Павлодардан, Алматыдан, Семей өңірінің жоғары оқу орындарының ұстаз ғалымдары қатысты. Бұл шараны өткізудегі мақсат мына жас ұрпақты өмірі мен мына белгілі ғалымның өмірі мен шығармашылығы жайлы жан-жақты мағлұмат беріп, ғалымның шығармашылық мұраларымен таныстыру. Енді Қинаят Шаяхметұлының шәкірт ретінде айтар болсам, 1984-88 жылы Надежда Константиновна Крупская атындағы Семей пединститутының қазақ тілі мен әдебиеті мамандығын бітіріп, осы Қинаят Шаяхметұлынан терең білім алып, бастапқыда аудиторияда танысқан болатынбыз. Бұдан кейін 4 жыл мектепте сабақ беріп келгеннен кейін тағдыр қайтадан осы қазақ тілі кафедрасына Қинаят Шаяхметұлының қарамағына әкелді. Осыдан 30 шақты жыл Қинаят Шаяхметұлының қасында бірге еңбек етіп жүрдік. Ал жалпы Қинаят ағадан біздің алған біліміміз өте терең, көп. Себебі Қинаят ағаның бізге тек қана терең білімі ғана беріп қоймай, сонымен қатар ұстаздық қызметте жасқа маман ретінде бізге ағалық қамқорлығында көп көрсетті. Сол өзім қатарлы институттың қабырғасында қызмет еткен жас мамандар 10 шақты қазір көпшілігі ғылым кандидаты еліміздің түкпір-түкпірінде маман ретінде қызмет етіп жүр. Енді Қинаят ағаның қамқорлығы бұл әрбір маманның білімге деген құштарлығын, жалпы қызметке деген талпынысын қолдап, әрбір жылт еткен жаңағы жақсы қадамдарына бағыт беріп, ағалық қамқорлығын танытып отырды. Мен өзім 2000 жылы осы Қинаят Шаяхметұлының жаңағы басқарып отырған, 30 жылдай қызмет етіп атқарған кафедрасында кафедра ұжымының қолдауымен Қазақстан Республикасы білім беру ісінің үздігі мәртебесіне ие болдым. Ал енді сол кезде мен ағайға айтқан болатынмын, мен әлі жаспын ғой дегенде, мәселе жастықта емес, ол атқарған істеріңізге байланысты. Қинаят Шаяхметұлының шартарап монографиясы қазіргі қазақ тілі оқулығы жұртшылыққа белгілі. Ғалымның еңбектері болашақ ұрпақ тәрбиелеуде сан жылдар бойы үлкен сұраныста болары сөзсіз. Ұлағатты ұстаздың шәкірттері республикамыздан бөлек Ресей, Өзбекстан, Түркменстанда әр салада жемісті еңбек етуде. Аида Ахметбек, Нұрлан Оразалин, Зұңқар Толымхан, ВК6 телеарнасы. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм. Бүгінгі және өзге де шығарылымдар арнамыздың ғаламтордағы ресми сайттарында. Жақындарымызға жанашыр болайық, аман сау болыңыздар.